Әке, жан жүрегім, самғасам күш қуат демеуім, сүрінсем тірегім, қалдырмас аязға, ызғарға, алыбым, асқар тауым. Жан әке, қасымда сіз барда арайлы әр таңым. Әрқашанда биік көретін мен басқадан. Менің әкем, менің әкем ең жақсы адам. Менің әкем, менің әкем ең